Ал Алматы облысында 3 жасар бүлдіршін балабақшада көз жұмды. Ол тәрбие орнының аумағында суға толы кәріз құдығына құлап кеткен. Оқиға қалай болды, тілшіміз жеткізеді. Заңғар үйдің тұңғышы ет енді ғана анық сөйлеп, тәтті қылық шығара бастаған бүлдіршіннің аяғасты өліміне туғандары ғана емес, бүтін бір ауылдың қабырғасы қайсып отыр. Тапатал түсте анасы ұлының ауруханаға түскенін білет, жүрегі алып ұшып барғанда перзентінің қайтыс болғанын естейді. Тәрбиешіге Заңғардың балабақшада кенеттен жоғалып кеткенін оның досы 3 рет келіп айтқан көрінеді, бірақ сәбидің сөзін күтуші бірден түсіне қойған жоқ дейді қайғыдан қан жұтқан ана. Өздерінің айту бойынша канализация жабық болған дейді, бірақ ол жабық болған дегенге мен сенбеймін. 1-2 сағатта жатқан сияқты. Өйткені ол басында астында жатқан кезде олар бір ашып қарағанда бала жоқ деп жауап кеткен ғой. Үшіншісінде барып ашқан кезде бала уже бетіне шыққан ғой. Баланы қайтара алмаймын ғой. Бірақ енді бұндай салғырттық жасамаса екен деймін. Бір топ бала әдеттегідей түскі серуенге шыққан, ал кәріз құдығы балалар уақыт өткізетін ойын алаңқайының дәл жанында орналасқан. Сөйтіп қараусыз қалған 3 жасар Заңғар құдыққа құлап ажал құшады. Күні кеше ғана мұның аузы ашық тұрған көрінеді, бірақ оқыс оқиғадан кейін балабақша қызметкерлері құлпын дереу дәнекерлеп тастапты. Қырбалтабай ауылындағы жалғыз Тоғжан балабақшасы бүгін қаңырап тұр. Асыр салып ойнап жүрген бала жоқ. Заңғардың бұл бақшаға келгеніне 1,5 жыл болған. Марқұмның туғандары қаршадай ғана баланы құдықтың қақпасын өздігімен аша алмайтынын айтады. Бүлдіршінді қараусыз қалдырғандар тиісті жазасын алса екен дейді. Жабық тұрмақ түгіл вообще қоршау тұру керек қой керек кезінде. Оның өрде анау мынау емес қанша бала нағып отыр. Бізге кеткеннен кейін сварка келеді, әбден кеткеннен кейін сварка келе жатыр ана бізге. Нағаннан кейін ол сварка келгеннен керек не? Қанжылап тұру мен жоқ. Не сұмдық бұл? Не сұмдық? Адамгершіліктері қайда? Балалардың алғанын көрсе жоқ баланы. Ауладағы бейне бақылау камерасына кәріз құдығының маңы ілінбей қалған аудандық білім бөлімінің мамандары балабақша қызметкерлерінің немқұрайлық танытқанын мойындап отыр. Айта кету керек, балабақшаға 100-ге жуық бала келеді, әр топта 25 бүлдіршінге дейін бар. 25 балаға бір ғана тәрбиеші бас көз болады. Аталған топтың тәрбиешілері мен кіші қызметкерлердің назарынан тыс қалған балалар. Соған енді көзіміз жетіп отыр. Біздің қолымыздан келетіні тек мекеме осы аталған балабақшаның меңгерушісін бүгінгі күнменен бөлім басшының бұйрығыменен жұмыстан босаттық. Қайғылы оқиғаға жаңағы тікелей қатысы бар тәрбиешіменен кіші қызметкерді кеше күнмен жұмыстан босатылды. Қайғылы жағдай бойынша қылмыстық іс тіркелді. Тергеу барысы облыстық бас полицейдің жеке бақылауына алынды. Қазіргі уақытта оқиғаның барлық мән-жайларын толық, объективті және жан-жақты зерттеуді қамтамасыз ету үшін қажет сараптамалар тағайындау мен тергеу іс-шаралары жүргізілуде. Осылайша балабақшаға сау баласын апарған ата-ана перзентінің мәйітін алып қайтты. Бұл оқиғаға қатысы бар тұлғалардың кінәсі дәлелденсе, олар 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мөлдір Жаққан, Игорь Волох, Астана Таймс, Алматы облысы.